қазақ елі бұл Қазақстан, туған әкеледі ме Қазақстан, дария деп туған елге бұл... Қайырғали Шаймардан кәмелет жасына той томалақтар мен шағын кештерді жүргізіп, асабалық өнерді кәсіпке айналдырған 23 жастағы жас жігіт жетімдер үйінің түлегі. Бүгін ол Алматыға әншілерді әшкерлеу үшін келіпті. Себебі ол осыдан бірнеше ай бұрын Мақат ауданында өткен Есіңде ме атты кешті ұйымдастырған. Арай тобы Нұржан Керменбаев секілді эстрада әншілермен келісіп, концерттен түскен табысты өзара бөліспек болған. Алайда концерт аяқталған соң аталған әншілер ақшаны алып, үш-төгелі жоғалып кеткен. Мен еңбегім бір ай бойы жүгірген еңбегім Афисана бір апта, екі апта іліп, қиналып, су ішпей, тамақ жемей. Мен еңбегім қарап тұр, адал еңбегім. Оларға қақпайды, олар келер, өлең айтады, сол ақшаны алып кетер. Қайырғали Шаймардан Нұржан Керменбаев пен Арай тобының үстінен полицияға шағымдана алмайды. Себебі ол әншілермен тек ауызша түрде ғана келіскен. Ол әншілерден ақшаны қайтаруды талап етпейді, тек олар халықтың алдында алтын басын иесі деп тілейді. Мен туна Атыраудан тіке келіп отырмын. Ақша маған керек емес. Ақша маған Құдайдың өзі беріп жатыр. Алланың өзі беріп жатыр. Мен олардан ақша да сұрамаймын. Тек оларсын эфирге, олар әнші емес екеніне келіп тұр мен. Мәселенің мән-жайын білу үшін Нұржан Керменбаевқа бірнеше рет хабарласып көрдік. Алайда Суперстар жобасының қатысушысы телефон тұтқасын көтермеді. Ал Арай тобының жігіттері тек келіскен гонорарды алдық деп ақталды. Атанасынан 6 айлығында айырылған Қайырғали әншілердің мазағы жығылғанға деген жұдырықтай болды дейді. Қазақ әншілерінен көңілі қалған. Оның ендігі арманы актер болып, халықтың ықыласына бөлену.